Нұр Отан партиясы Ақтөбе облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары қызметіне Дариға Исмағамбетова тағайындалды. Оны партия активіне Нұр Отан партиясы Ақтөбе облыстық филиалы төрағасы Бердібек Сапарбаев таныстырды. Өз кезегінде Дариға Исмағамбетова сенім білдіргені үшін төрағаға және партияластарына алғысын айтты. Дариға Исмағамбетова 1975 жылы Қобда ауданы Қобда ауылында дүниеге келген. Еңбек жолын 1992 жылы Қобда ауданы Калиновка орта мектебінде кітапхана қызметкері болып бастады. Әр жылдарда мұғалім, мектеп директорының орынбасары, мектеп директоры болып қызмет жасады. Нұр Отан Ақтөбе қалалық филиалы төрағасының бірінші орынбасары, облыстық білім басқармасы басшысының орынбасары қызметтерін абыроймен атқарды. 2013 жылдан бері Ақтөбе облысының жастар саясаты мәселелері басқармасының басшысы болып еңбек етті. Жиын соңында өңір басшысы: «Бүгінде партияға жоғары талаптар қойылып отыр. Ең бастысы, біз халықтың сенімінен шығуымыз керек», деді. Партияның белсенді мүшелеріне біз енді қазір болатын шаралардың барлығына сіздер қатысуларыңыз керек. Ертең мына көктем басталады, көгалдандыру деп атырмыз, белсендіру деп атырмыз. Соған Нұр Отан партиясы белсенді қатысу керек. Оның үстіне берілген тапсырма бар. Мынау баға дейміз, тамақтың бағасы болсын, коммуналдық қызметтің бағасы болсын. Соған енді Нұр Отан мұрындық болу керек. Депутаттарменен бірге әкімшілікке көмектесу керек.